бізден кісе біз, не біз. Переживаниялар бұршу бар. Жұндай бәтеді бәттігіз. Питанцыларын білмейм. Мен инъекциялар вообще қоршы. Қойсыздар қойыр. Қойсыздар қойыр. Өзізіме, е. Мен бүтінлей дұрыс шілемайымдан екен бойбірлерін. Шыттігіз. Қойнар сәлем барығызға да. Бұл демек деп аталған подкаст таналалып барушысы мен Елюзия Қасымова қам көргенігізше біз бүгін яңа студияда. Біздің яңа микрофонлар, яңа аппаратура қам үр яңа қонақ. Ол да болса косметолог Гүлине Хизиятуллина. Гүлине, қайырлы күндер. Қайырлы күндер, сәлем алейкум. Гүлине, еде шындауық бұл топшыруда нәрсе боласын оңлатып кетем. Бұл біздің сұрау жауап форматындағы топшыру подкаст қам біріге біз жидық түрлі сұраулар қам сұрауларыны берді бізге біз аудитория деп айтырға керек, яғни сіз, ол тыңлаушыларыбыз, қораушыларыбыз, оқушыларыбыз. Яғни косметология үлкесінде нендей де болса сұраулары, оңлашылы бітмеген жерлері бар екен, олар әлбетте енді бізге жазды бар. Біз ол сұрауларыны сізге қазір берешекпіз. Сіз әзір ме? Әзір. Олайса біз де әзір башлаймыз. Косметология ол нәрсе? Ғұмымен косметолог ол кім? Косметолог мен өзім турында ғана айта аламын де, өзінің табиғати моторлығын тоғында күшейту үшін. Тырышу, ниндидер мотор болып өзіңе ұшап бітмеген жерлерін түзету. Түзету дин бойынша қоршы келіп төгіл. Өзі біздің сәлеметімізге зиян кетірмейше. Жеңіл ғана ішлеу, мотор айту кішіні, тағында мотор айту. Күзге қарағаш, ол өзізін воспринимать ете алуы. Мен мотор деп қарап тұру үшін косметологқа баруға керек. Демек, табиғи моторлықты тағында көрсетіп жіберу үшін сізге келсек бола. Демек, оңлауымша сіз іріндеріні көпіртмейсіз. Жоқ. А косметологларға мен іріндеріні көпіртелер ме? Көпіртелер. Аларға келсем бола ірін көпіртірге алайса. Бізге айтқанымша сұраулар келді. Косметологқа неше жастан соң ірі башларға керек дейлер? Бұл хар кішінің өзі шейінді. Міне беттен енді өзгерістер көре башлағаш. Оларының әзірік ұлғая башлағаш, бірінші маршиналар шыға башлағаш, тен түсі, бет терісі шамай башлағаш, ешіреклерінің переходный возраст синдромы бітшелер. Шоларға дұрыс оқыт сайларға болушы үшін, лучше уже білген специалистарға барыға. Өзің түрлі-түрліні алып қолланып қарамас үшін, бірінші өзгеріш шыға башлады, барасың специалистқа, специалист яғни шыны-шыны-шыны ішле, деп әйте, ғам өз яғынан ол нәрсе ішле ала. В общем, лучше барырға. Кімгедір өзіңе экспериментируй деткенше. Еш өсімір дейдің бейтәлі. Пубертат шырда кішілер нендейірек қоталар ішлей, хам нендей қоталардан ирак тұрырға керек, нәкіміне шушы бит терісі білен бәйлі сұрауларда деп әйтік. Бізде қазір уже еш кіне уақытта да косметика қолана башлайлар. Косметика қолаңған шырақта да оны дүріс юа білерге керек. Бітшелер, қора точкалар шыға башлағаш, мені өзгерішлер келе башлағаш, шыға башлағаш, тоже шулай оқ, дұрыс етіп ұқыт керек. Иде ішлей тұрған ұқыт. Косметологқа барып, сойлап тұрға керек енді аны. Оның үшін өзіңгіне де сойлап болады деп ойлы қойып рүкшілер, лекен оның нюанслары бек көп. Лучше әзгіне шығым шығарып специалистқа барыға. Чем хаман түрлі-түрліні алып экспериментируй дейтірге. Бұл мен атуыр келмеді әлі, өзгерттем әлі мен. Чүті бұса сіз әзірек кепшіртіп жевері, бошқан алым әлі деп ергенше. Білгішке баруын демек қайырлерек, қолмашылды. Косметологның нешік сойларға хаманың профессионал ма, юқ ма екенін қойдан білерге? Ең бірінші, қазір бетінде көп кіші социал шілтерлер алып бара. Онда өзлерінің нешік развиваться етулерін, яңа білімдер алуларын бүтінісін айтып тұралар. Міне шуның ортынан қорырға керек. Ол бір орындағына топтанып тұрға дейш түгіл. Опыт ол бір нәрсе, лекен наука бір орында тұрмай. Яңа түрлі технологиялар бек көп шыға. Бір орында топтанмай тұрған боларға дейш. Ондан соң, мен міне иқтибар етем, көплер көзлерін юмып қына яталар. Юмып ятырға түгіл, әзірек қорырға керек. Бірінші топыр келгенде, нәрсе ішлейкен бұл? Нәрсе ішлейкен бұл, әйе. Аны социал шілтерлерден де қорап бұла. Тек общий банкынан кіріп олмады ма оланы? Лапаткалармен қолана ма, перчаткалар кие ма, олмаштыра ма, маскадан ішлей ма. Шисталық. Келіп кіргеш ең бірінші е шисталық қорға керек міне онсысы бар әлі. Тек баночкаға тығылған шпателлер отырға тиісті өлінді. Қар кішіге де тәнін профессионал рәуіште қорап тұру керек ма? Екі үйдегіне де бұл үшін ішлерге мүмкін ме?
Егер де сен үстенің ұшаса, ол мотор болып тұрса, әлбетте үйде де үстеніңі қойғыртып бұл әлекен. Біздің нешік бит ойырымғана ешеме, ол тән білін бірге бейлі. Әтен біздің эмоциялардан тұра. Эмоцияларға бейлі әлік үге бар. Нервыланған уақытта, переживат еткен, бұршылған уақытта бізде спазмлар барлыққа келе. Тез генә ышқындыра білерге керек біздің бұршылыларына. Динде болған кішілер исламда, Аллах Тәлі бізне балаларыбыз, біз балаларын яратқаннан да нығырақ ярата. Һәм ул безгә үтә алмый торган сынаулар бирми. Нәрсәдер бирде икән, индидер сынау, без аны бик җиңел чыгарга тиешбез. Шуңа күрә, Аллах Тәлі тапшырып, әз генә переживать иттек, спазмга барып җиткәнче, уже борчылуыбызны бетерергә тиешбез. Үзебезнең сәламәтлегебез турында уйлыйбыз да. Чөнки менә берсе артыннан берсе, берсе артыннан берсе барыбер биткә менеп җитә. Димәк, барыбер дә психосоматикага бәйле. Бәйле. Иде бит тиресе артыннан менә карап, койгыртып тору өчен нинди чаралар булырга тиеш? Нәрсә эшләргә кирәк иң беренче чиратта? Без иң беренче чиратта тиешбез белергә, битебез не карап торырга кирәк, иттә белән киш белән уход булырга тиеш көндәлек, үй уходы, умывание. Юыну инде, тонизация, күз төпләренә кремнар, һәм биткә кремнар. Менә минимум тагын SPF өстәбез икән әле. Менә шуларга теш чистартган шикелле ияләнеп үтәбез икән иртә белән кич белән. Инде сывороткаларны, маскаларны өстәсәк була, әкренләп. SPF кремнарына күз көннәрендә һәм кыш көннәрендә кулланырга кирәкме? Гомумән киңәш итәләрме? Кирәк. Кирәк менә? Ел дәвамында кояш нурлары гелбезгә төшеп тора бит. Нурлар бар, А, Б, С нурлар. Загар бирә торган гына түгел, ел дәвамында яктылык керә торган, даже зур биналарда эшләр бит, зур тәрәзәләр, анда да туры кояш нурлары бар. Машинада барганда куры туры кояш нурлары бар. Безнең биткә үтеп кирип, коллаген, эластиннарны разрушать итмәсен өчен Кулланырға. Нише болырға тиеш дәрежесі SPF-ның қыш күні мәселе? Бит тиресіне қорап. Оның таблицасы бар, специальный интернеттарда қорасағыз бола. Нишік тән түсі қорарақ, шулай әзірек қолансағыз бола. Мәселен меңа, нишенші SPF керек, нишенші дәрежедегі? Қыш күні? SPF 30. 30? Ну, 20-де жейті қышқа. 2 сағаттан 2 сағатке еңіртіп тұрсақ бек шәп. Болдырып болса. Нишедір минут сайын барып. Сап киләсең инде кренеп кенә. 2 сагаттан 2 сагатка. 2 сагаттан 2 сагатка. Люкс косметика белән масс-маркетта алынган косметика бер-берсеннән аерыламы? Профессиональ косметика дип әйтсәк лучше булады. Әйе. Әй, конечно. Әйе. Бәя ягыннан гына мы, әллә тәсир ягыннан да мы? Тәсир ягыннан да. Профессиональ косметика ул уже бөтен испытаниелар үтелеп, кешеләргә салып карап, күп кешегә туры килә торган, аллергия бирми торган лаборатор тәҗрибәләр үткәрелгән косметика була. Ә масс-маркетта, ну, масс-маркет белән үземне кулланып караганым юк. Үземнең кызлар, танышларым сөйләве буенча битне бозулары бик часто була торган әйбер. Күбрәк менә корейский косметика инде ул. Корейский косметика сезнең аларны күргәнегез бар, без аларны күрәбез дә шундый, ой, алар шундый шома битле, алар шундый матур дип Корей косметикасына ябышабыз бит инде. Оларда менә Кореяда яшәгән танышым әйтте, 18 яшкә уже пластик операцияга сертификатлар бүләк итәргә бирәләр. Шулай. 18 яшьтә һәм аларның битләре ак төстә, здоровый кожа санала. Сәламәт, матур бит. Ә безнең өчен ул су бит. Шуның өчен аларның бик күп косметикасында кислоталар бик күп. Безнең битебез алар белән көрәшә-көрәшә, ахырдан битчәләр бирә башлый уже. Корея косметикасына шығу бик ауыр бітшелеріні бітіру. Шыңға көре, косметология дәмінің үйретелерінде өзіңнің ешеген еліңдегі туры кетіреге. Расылар өтеп мектеплерде. Кореялар, олар толста кожылар, тоза тәнелер болып сыналы. Біздің кожымыз, тәніміз юқарақ. Бик нық рекламаланған, ләкен тәсірі оның қадар зур болмаған процедуралар бар ма? Міне, шушы косметология үлкесінде. Мен мақтыйлар, ой, шушынды ше, әп бұла мене барсағыз, бұлай бұла, тәгілей бұла деп әкелес. Қарбір процедурының бұлай енді аның эффекті. Масқығына сылап көйтсақ та, бетке бет енді уже өзгеріп кете, өзгересің. Ләкен ол сәлеметлікке зыян кетірмей ме? Шуны ойларға керек. Бит тәні бізіні, бит тері бізіні
сәлеметлігімізге. Мені шыл сұрауны өзіңе беріп, процедураларға еріге керек. Маскалар тұрында мені бар бірді сөз шықты. Маскалар қам патшыларының пайдасы бар ма? Аның юқ машын кемен неше топыр тергенім бар, көйғаным бар түрісірегі. Дейдер зұр ойырма көрмейм. Тіге, до и после деп етелер бетелі. Бар ма бар бір өзгеріш? Дұрыс етіп сайлаған уақытта бар. Әнішігі әндіріс сайларға? Дұрыс етіп. Ең бірінші, бізге бет терісі нен дейкен ошықларға керек. Бұ бек көп кішінің зұр қатасы. Дұрыс етіп ошықламыша кремнар, маскалар олып қолана башылау. Бет терісі дұрыс етіп ошықлағаш, дұрыс маскада сойлауы жеңіл. Әпеттіки косметологларға барып, олардан сұрасаң, әйбетірек енді. Меңа нендейіне сойларға дейді. Патчылар, мен олардан эффект көрмейм, жидкилар бейкіні қиықшы. Жидки патчы ол крем шекілі, шылай сұлап қоясаң, әгидргелі, вымшынды ұябыштыра тұрған, ол окклюзия создавать етеш, шоңа көреді эффекті бек қиықшы түгілдір аны. Нәрсе барлыққа кетірі дейтегіз әлі оңламадың? Окклюзия. Ол нәрсе? Абмен хауа әйленіші болмай. Кремда біздің тәніміз сулы, әнді ұштырып қойдық, иянда ол өтмей. Наға оңашылды. Тоғын, нешік мені тәннің ненде икенін ошықларға? Құры тән ме, мойлы тән ме, комбинированный ма? Үйлігіні ошықлап бола ма анығы мүмін? Бола. Кімнің порылары зурайған, шлеп шығарған себумлары шығып тұра, оларының енді Т-зоны да көбірек бола енді ол. А Т-зоны ол мене? Т-зоны, міне. Т-зоны, маңбай, бұрын, қам екілер. Бұ яқ-яқлары нормальны екен. Ортық шығышыны юқ, сухысты юқ, ол нормальны бола енді. Бұ қыры Т-зоны жирны, мойлы, яқ-яқтан құры болса, нормальны болса. Орта бір жерден мойлы, бұл қырылар құры болып тұрса, нормальный ирағы енді, аңсы комбинированный. Бетіне бет терісінде порылар көрінмеш әзірік, шылушені, тортыла екен кожы, аңсысы енді сухая кожы. Бүтін жерде жирный болып тұрғандар жирный енді. Қазір бетінде күзге, аңнар соң қышқа аяқ баса шақпыз. Әміне ол уақытта терінің, тәннің дұрысырығы көпкіне жерлері тігі көбалақлана башылы кейбе. Міне ол шырақтан ешілерге кремнар біліңіне шушы халетіні еріп шығырға ма, екі бір түрлі процедуралар шылап бола ма? Бізге қазір күз күні тәні бізіні жейден шығарыға керек. Құяш астанда көп ерілді. Восстановить ете тұрған процедуралар есарға. На восстановление кремнар, маскалар шылерге керек. Увлажнять етерге бек еқші етіп жей қышқа қатлік. Шынки қыш күні солқын бола бек увлажнять етіп бедірге ерамай гиалуроновый кислаталар болған. Онды кремнарын сылап ұранға шықмасқа. Хамш әбет шул SPF. Ол бізнің қояштан соқылы, желді олдан да сразу солқынлар, қорылар келіп бәрілмей бейті бізге. Шуынды сұлы сыздават еті. Олдағы сұрауларға жауап болып та еңғырады. Бетіне еуіп ятырға керек дейдің әр күн сойын. Әгер де бетіне, мәселен, бір күні үйреніп, косметикаңына еуімадың дей, онлары сұл нәрсе болашақ? Біз күн бойы ұрамда жейіп қойтқан пішірақ білен бордық та етіп еқладық. Ол бетінде еқші түгіл. Тіші стартқан шекілі бет еуі да біздің әті енелерді болмаған енді ол. Хотя бы мене біздің поколениядан мұны кіртіп жіберіге е, біздің көрі балалары біз шілияны. Анар бұғынан бұғын күшер. Бұғынан бұғынға ола бір сайы күшер. Шылай ертәбілен тұрғашта еуырға керек. Біздің күнде оғымында бейті біз еуыл еті. Түнде білен ол ішілей. Ертәбілен туып, тұрып, біз түні бойы ішлеп шығарған. Вырыбытқы нашы, біздің бейтінің жуып түшіребіз. Тәні біз ішлеп шығарған пұшырақларыны болайынды ол. Кеш білен ұрамынан жеп қойтқаны еуіп түшіребіз. Не үшін әрегі сұрауыны берерге болдым, шынки бар менің тоныш барым арасында шынды қыз бар, олар, мәселем, баралар визажистқа, хам әлігі үйіз қияфет білен тоғым бір-екі күн ерейлер. Көзіне анда еуіп түшірмелер, мәселен. Тоғын анда қой бір жерлерін қолдыралар, екінші күнінде шолай келелер. Мені олай бетінде шолай оқи орамын, мәселем, көз зонысыңына қолдырып, еқорға етуіп түшілеріңіне еуіп. Көз ең ауыр біте тұрған жиыршықлар ол көзтықыр енді. Мен гіл әйтем, бетігізге крем сыламасағыз да, көз түбіне сылағыз. Көз түбі бек, онда біздің теріміз бек юға, оны бегірек те көбірек қорырға керек. Оның үшін ойырым крем нараларға керек. Шынки, әйттім бетінде теріміз юға,
мелкий молекулярный, ол нени молекулардан тұра, ішке кіріп өтіп кірсінге. Бетніктінгіне саларға түгіл. Көбірек, внимание, көзге береді. Шоң күрі емші еқылау, не в койым случай. Іштігіз. Яры елмашылды. Шылай оқ мені бір сұрау келген еді. Энзимная пудраны неше кетіп қолланырға дейіп сұрау берді мен түгел бір кіші. Менде алдым дей, ол мені тұры келмеді дей. Әлі мен әні қолана білмейм ме дей. Аны неше сойларға ғамын мен, хам неше қолланырға? Энзимная пудра, ол біздің очищение табына кірі. Башта бар бір умывание ясарға керек. Юыну. Гель ма, пенка ма, кім нәрсе білен юына, башта юып чырабыз. Анары энзимный пудра білен юынабыз. Атнаға кімнің нормальный хам жирный майлы тире, оларға атнаға ик тапқыр ярый. Әкімнерінің құры тире, оларға біргене тапқыр. Хәм юынғаннан саң, обязательно тонизация керек. Біздің өзі біздің пашны кері қойтару үшін. Ие. Шул. А нишек аны кері қойтарырға, нишек тонизировать етергім? Тоник, лосьон, тонерлар специальный бар. Олар юын атырған біздің юыну средстволарын тенде қолған болса нейтрализовать етелер. Шулай өзі біздің защитный слойны қойтарыға болшалар. Хәм крем ішкері кірсін үшін болшалар. Желательно екі крем білен тоник бір сериядан боларға тиіш. Бір производитель, шынки ол біздің тиірбізді қола, хамаларының составлары бірсі-бірсін тулландыра. Әнентелеріне мені тәғдім ете оласыз? Бәлкі өзегіз тіл қолланғаннар арасында бардыр шындай шәпләрі? Мен профессионал косметикадан аравен бек нық яратам. Біреу болды? Бюджет яғыннан да бек яқшы ол. Қолғанларын қар кішіге индивидуалны қой бірсінден мені оннан болмағанны. Әнентелер бар тағын? Мизодерм, бьюти стайлар яхшы. Демек, қолланып қарарға мүмкін шушылардың. Кімге нинди тұры келейіні мұнда қазір? Оның мене, мен өзімді қолланып қарайым башта бітімізден. Онлары шуларыны ғына тәғдейм етем. Шының үшін, қойсыздар ойырым. Сіз подопытный кролик мүн? Өзізіме, е. Шынки, бүтін әйбірлер де яхшы шли деген сөз түгілелі ол. Менім шулай қызлар бар. Олар білен өзімнің беттерім комбинированы болғаш, сухойны мен бетен салап өзімді сезе алмайм аны. Мен енді аны өзімнің қызларда обратный связь білен, олар білен қардайым әлімтеді тұрып, яқшымы яқ мекені шулайттырып білеміз. Аннар сөйне башқаларда ғана кеңшетесіз. Оңашылды. Әміне көз турында біз сөйлешіп кеттік. Көз янына кремні бармақ білен әне сөртіруге құшалар. Бұ дұрыс мен, мен мәселен бармақ білен байттырып тұрғаным юқ ерте білем. Не байттырам да, салап көйем. Олай ғана яры ма, юқ ма? Бармақ білен, ең яқшы инструмент ол біздің қолылар дейлер. Но мен әнәрі үй ұқытында гуашаны бекнық яратам. Ансызы тұрында ұйырым бірселеріз. Ишлерді қуатнаш мейтірған ең еңшақ бармағы біз, біздің безімен деміне бұ бармақ. Кремні мен шушы яғыма қолымның сылымда, шынки бармақ білен олған шырақта, сатып шығара тұрғанларын енді, қолыбызда бар бір микроб, біз аны кіртіп жібереміз. Әмінде біздің әлі шиста, шиста сатып шығарам да, шулай олам да, екісін бір-бірсіне тидіріп, шулай па косточки сүйектен делерінен тидіріп шығабыз да, хәм істе қолдыру үшін, қошларыбыз қойсы яққа, өсе шул яққа, хәм кири яққа сылайбыз. Маршиналарымызына бұя қошыла бет біздің. Шыңа көрі, оларыны кири ұрынына қойтару үшін не бұлай сылайбыз. Бұл бармақ біле олдық, еміне шулай. Анары енді шулай етіп кіртеміз. Мен бүтінлей дұрыс шілемайым мен екен бой бірлеріне. Біз бұлай тіріп сылағанда, тоғанда ношарлатабыз бетені мене осыйым, бұяққа машиналар кете. Бізден ошабыз шулай. Мимик жиыршықларына бітіріп үшін нешілерге керек? Дымландырыға. Бетіне? Бетіне дымландырыға керек. Біз әгер де қағазын олып, құры қағазын бүгірліп, кері жейіп қойсақ, бізден өтік білен өтіклесек те үзлері қола бет. Әуіл дымлырақ болса, кері жейіп салғаш әлі болей мені бола шулай оқ. Біздің жиыршықлар біленде. Мимика ойнады, ол ұвлажненный болғаш, кері орнына қойтқаш. Мимика ойнатудан тоқтағаш, ол жы кері орнына қойтырға тиіш. Ұвлажненный болса, бет шумдай бола. Құры бетте қолайынды ол, хам, хаманда ішкерек кіріп зор машина ясай. Әлі мен әйтірсіз деп ойлаған емей, елмаймасқа керек, елалмасқа керек. Йоғы енді. Робот шекілігіне ерірге. Әйтәліш бітәлі, 10-15 ешке қадар, мені шушы косметологик процедуралар ешерте олады еп. Әмені неше ештен соң, олар бүтінлі ердемге келе олмай башылай.
10-15 яшты әлі ешерге керек түгілдір. Йо, мене 10-15 яшке қадар ол ешертіп көрсетті дейіп айтады. Мысалы, сен 30 яш, сен көрсетті 15 яш еттіріп. Ол еш неші ұлығая барған сайын, процедуралар тезірек, ешерек етіп көрсетті. 24 яшлікні олай еш еттіріп көрсетті болмай, 15 яшлікке өпчіріп болмай бетінен олар совсем, онда бола 100 бол әлі. Қатын-қызлар ұлығайған сайын, оларыны көбірек етіп ешертуі жеңілірек. Оларының тігі шындай ызанлы-ызанлы жиыршықларын бітіру көңілге рахат енді. Міне тағын бір әйбір тұрында ойырым сөйлеп кетемін дейден. Қазір менінде күтіп отырам, шынки әлігі әйбір менде де қазір бар, рахмет сенға, шынки бөлі кеттің. Көрсетіп кете аласың ма? Неше керек міне ол әйбір білен, ясарға бетке массаж? Бұл біздің менде оғаш гуаша. Мен аны шындайны қиратам. Бұл гуаша бізге ғымынан қойсы елден келген. Гуаша Қытайдан. Бұл Қытайда бейік әлік-әліктен бар енді. Әліккеге раскопкалардан да табалар. Хәтті олар, мені Қытайға оқтушым бардым дейді. Барып кірдім. Бүтін прививкларым ясадым дей. Қытай бетінде. Келіп кірдім бүтінісі чешутсы дей. Қошылар дей. Нәрсеге қадамадым екен енді мен деп ойлап отырсам, олар шол өзлерінің точкаларын гіл массажеру дейтіп отыралар екен. Гуаша күн сайын ясарға ярыян білен массажыны. Бір сағат ясаған массажыны гуаша білен біз 10 минутта ясап алабыз. Ол бік іштен үк олып ясай. Ясай башлағанда ең бірінші минимум, ең әзі дегенде мойыннан башлайбыз. Шынки биттен қуған лимфа қоядыр чүп кетерге дейш. Біз аңа орын почва ясарға дейш. Гуашаны, міне бұл біздің теніміз болса, хам шул сул яққа барық деп ойлайбыз. Міне бұл градус 30 градус боларға дейш. Зиян кетірмес үшін тені бізге. Міне шулай тіріп скребать етебіз. Ең бірінші, мойыннан башлайбыз. Мойынны шулай артқы яқтан башлап, қойсияғы білен тұтсағызда әрі қойсияғы сізге жайлы шул яқ білен. Үске таба, шеш үсе башлаған жерге қатлік шулай қарекет ясайбыз. Аннан соң алғы яқтан, шитавиткіға бек яқын келмейбіз. Шулай оқ, астан үске таба. Біздің міне мұнда ключичны сысывитный мышцы. Міне бұлай бұрсақ, ол біздің көрініп тұра. Шылай, осқа таба. Хәм шылай, движениеларыны ұртадан қырыға таба. Гуашаның қойсы жері ұшы, шылай, ішлейбіз. Маңғайны ярай, остан үске таба таған ішлерге. Әбу үшін ішлегенде бір түрлі крем, екі бір түрлі гейлісі бар ма керек ма? Май? Бік әйбет бола май. Майны аннан соң юып түшірге керек енді бітті қолмасынға. Әнінде май бар? Гидрофил майлар ма? Гидрофил ол демакияж бара. Біз енді оның білен ішлегенде гуаша білен. Кокос майы? Кокос майы жоқ, ол закупорка ясай. Виноградный косточка, абрикосовый косточка. Анары специальный уже ясалған майлар бола массаж үшін. Битке массаж үшін. Закупорка ясамасынға. Битнің ішіне кіріп, бітшелер кетіріп шығаруы бар. Анары мен нық яратам. Ирте білен дюңғанда, гелле умывание салағаш, шының үстінен тезгіне өтіп алыра ұзақлап төгіл. Бұл бізнің уже қортайған, мінетішем дейіп тұрған тирілері бізні құптара, хәм бізнің юатырған средства біз ішке таба өтіп кірешек. Міне ол болмасын үшін, бір-екі тапқырғына лимфодренаж болсын үшін ертемен ішлеп аларға бола. Шолай маскалар үстінен іштерге ератам кремовый маскалар бола бейді. Оу, шәп. Маскаларыны ясайсың, көп мәдір вақыт өткеннен соң, ол шындай тон кейін аслой болып қала бейді. Міне шол юқа аслой ар үстінен тоған ішлеп аламыз. Лекен мойынны ұнытмейбіз. Шулай? Жоқ, оңға шылды. Қазір мен чек қолғанасы екенін де білеміз. Рахмет. Бірекеті болсын. Элек бетінде ондай-мондай тігі өз-өзіңді қойғырту шоралары болмаған, элек тігі юына тұрған әйбірлерді собын болған деп айтайық. Қазір міне собын білен юына тұрған кішілерге нендей кеңесіңіз бар? Кір собыны білен бетіне юырға ярай ма? Қазіргі собындар білен енді точно ярамай. Элеккеге әлі олар натуралырақ болғандардыр. Қазір олар шықырдатып қотыра, хәм біздің защитный слойымызды бик қоты юып түшіре. Қазір специальный средствалар бар. Любой карманға тау бола, түрлі бейеге. Йоқ, мен білем егітлеріне, егітлер олар салым білеңіне, юалар да көялар. Мен олай деп әйтмәсейім. Йоқ, бар енді араларында де өзілерін әйбәтлеп қораған кішілерді. Тек бары бір де тігі егітлер әлі оның қадар өз-өзілерін қора берді деп әйте алмайм. Нәрсе деп айтар әлі, егітлер маймылдан әзгі аматырларға тиеш.
Сізге егітлер келгені бар ма? Йоқ. Дин бойынша ярамай. Идея салған маскалар білен кулланған шырақлар шулай оқ бар бетінде? Бірер түрлі рецепт айта аласыз ма? Хамуғы ма? Бұ бүтін күшіге де тұры келемі, йоқ ма? Бүтін күшіге де тұры келемі, йоқ ма екенін, әкерді иірінмейше ясасағыз. Қазір бетінде түрлі-түрлі екаларда ұжы сатыла, натуралі да, не натуралі да бүтінсіне тоқ бұл, олып сылап қына қоясы. Үйде ясау тұршылармен көптір деп ойламайым. Ясауын ұшырақта да натурал әйбірлерден ясалған маскалар, средствалар аллергия берге мүмкіндер. Оны башта тірсекте текшіріп қараға керек. Аллергия бермесе? Аллергия бермесе, қызылық бермесе, оның соң беткешлерге бола. Ие. Қызық. Әхәзір подкаст ақырында біз қарбір келген күні қадашында мүмкінлік береміз. Әйтіп бітірілмеген сөзлеріне, кеңершілеріне оқырдан әйтіп бітірірге. Шоған көрі сенің де гүліне мүмкінлігім бар. Нәрселеріне әйтіп бітіресін, кеңершілер бересін, фикірлеріңді жеткіресін келе, камераға қорысын қам, әйтесін, еш өсмірлерге, ешлерге ненде кеңершілерің бар. Косметологияда 25 жаста инде бит терісі ұлғайған тері деп санала. Шоған көрі 25-30 жастарға халік сіздің күнде қолданатырған текшірілген үйде қолданырға средствалары болуға тиіш. Шулай жоқ, біз қатерде тұруға тиішбіз. Бит моторлығы биттен ғана тұрмай. Ол ішкі органдар білен, өзіңнің состояниең білен, образ жизни данда тұра. Өзі бізді соқларға керек, яратырға керек, һәм уақытты өзімізге жәлемізге керек. Бик зор рахмет. Әліге қоғайдаларыны езіп алғаннардыр деген үмітті қалабыз. Хам, әлбәтті, енді тоғын бір тапқыр рахмет әйтәбіз сеңа, Галина, келгенің үшін, кеңешлерің білен бөлішкенің үшін, хам, нәқпіна біздің сұрауларға жауап бергенің үшін, бек зұр рахмет сеңа. Рахмет шақырығызға. Тоғын күліп қалабыз сені. Пайдалы болсам, мен бек сенем. Хәм, әлбәтті, енді бек зұр рахмет сізге, біздің қораушыларыбыз, яғни біздің яратқан аудиториябыз. Сізге бар тек оңыш бар тілейбіз, хәм, бізден айырылмасқа деген кеңеште қалабыз. Барығызға да пока-пока. Пока.